Народное радиода «Жұлдыз жорамал». Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға ертең, ақпанның 17-сіне арналған жұлдыз жорамалымызды ұсынамыз. Тоқта. Керемет күн. Күтпеген тосын сыйлар болып, жағымды жаңалық естисіз. Соңғы уақытта мазаңызды алған сауалдарға жауап табасыз. Торпақ. Бүгін достармен бас қосып, алдағы күндерге жоспар құруға қолайлы күн. Жеке өміріңізге қатысты біршама мәселелерді шешетін боласыз. Егіздер. Маңызды шаруаға қатысты шешім шығарасыз. Дәл қазіргі сәтте барлық жағдайды дұрыс бағамдай аласыз, сондықтан дұрыс шешім шығарасыз. Шаян. Түске дейін ешкімнің көңіліне қарап жағдайын жасамаңыз. Салқын қандылық танытқаныңыз жөн. Бұл ісіңіз көп көмегін тигізеді. Арыстан. Әр қадамыңызды аңдып басыңыз. Асығыстық танытудың қажеті жоқ. Әсіресе шығармашылықпен айналысатын жандар, байқампаз болыңыз. Бикеш. Бүгінгі жұмыстарды ертеңге қалдырмаңыз. Ішкі түйсігіңізге сеніңіз. Сонда ғана барлық жұмысты дұрыс істейтін боласыз. Таразы. Маңызды шаруалар күтіп тұр. Көздеген мақсатқа жете аласыз. Маңызды мәселелерді асықпай отырып шешетін боласыз. Сары шаян. Бүгін орын алған оқиғалар өміріңізді жаңадан бастауға, өз қалауыңыздағыдай өрбітуге мүмкіндік береді. Жақындарыңызбен бірге болыңыз. Мерген. Өте сәтті күн. Адамдармен жақсы қарым қатынаста болыңыз. Қызықты ұсыныстар түседі. Сөз өтімді жандармен серіктес боласыз. Тау ешкі. Қаржылық жағынан жолыңыз болады. Есеп шотыңызға қомақты қаражат түседі. Ақшаны ақылмен жұмсайсыз, бірақ қажетті дүниеге еш аянбайсыз. Су құйғыш. Адамдармен тіл табыса аласыз. Олардың жағдайын түсінуге тырысасыз. Ешкімнің көңілін қалдырғаныңыз жоқ. Кикілжіңдерден бойды аулақ ұстайсыз. Балықтар. Қиындықтармен күресе аласыз, бірақ оған біраз уақыт қажет. Эмоцияңызды сыртқа білдірмеуге тырысыңыз. Соның арқасында дұрыс шешім қабылдайсыз. Ақпанның 17-сіне арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Народное радиода «Жұлдыз жорамал».